Әкпем Тараздан келді. Бұл кісі жаңағы біздің ойықта, ойықта туып өскен. Бұл кісінің әкесі Тәжімбетов Әнуарбек деген кісі біздің ойық совхозын 23 жыл басқарған. Қызылқұртпыз біз, Әбілхан. Ойықпыз, қызылқұртпыз, ыстымыз. Әпкемнің қасында отқан інісі, ол кісінің атаман келді, ар жағында отқан жеңешем, Слушаш. Слушаш десе, Слушаш. Кеше бұл кісілер тойға келген, өзім көрдім, тойды қандай керемет той өтті. Сол тойдан кейін енді әпкем ауылыңызға қайтпай қоя тұрыңыз, біздің үйге келіңіз, қонақ болыңыз, біздің бала шағамызды көріңіз, танысыңыз мына жердегі деп шақырдым үйге. Содан бұл кісі келіп қонақ болатыр. Жаңа үйде болдық қазір мынау. Саяжайға келдік. Саяжайға келдік. Соныменен әкпем енді үш ұлы бар. Өзі қазір пенсияда 66-ға келдім дейді, бірақ ешкім айтпайды бұл кісіні 66-та деп. Жақсылап әдемілеп. Ары қарата өмір баян жаңағы тарихтың бәрін өзі айтып береді. Алматыда оқыған, JMP-ді бітірген қанша жыл бұрын. Иә, сол оқып тұргеннен бастап айта беріңіз. Ойық мектебін 59-шы жылы күміс медалменен бітіріп, осы Астана Алматыға JMP-ге келіп, физматқа түсіп, физматты 64-шы жылы бітіріп, сол өзімнің бірге оқитын қатар құрбымына тұрмысқа шығып, Қаратауға жас маман болып, екеуміз құрылыста істейді, мен мұғаліммін. 22-ші партиз атындағы мектепке физика-математика пәнінен мұғалім болып тұрдым. Жолдасым сол Қаратаудағы фосфор-строй заводында, Қаратау химстрой. Сонда құрылысшы болып жұмыс істеді, Қаратауды соқты. Ол кезде Қаратаудың дүрілдеп тұрған кезі, Қаратаудың 60% үйлерін, гастроном, құрылыс мекемесі, балабақшалар, мектеп, сол әйтеуір қаладағы ең үлкен құрылыстарды осы менің жолдасым соқты. Сосын қалаға келетін Майтевинский водовод деген бір бүткіл қаланы суландыратын, соны соқты. Содан кейін ауырып, осы 73-ші жылы қайтыс болды. Екемізден үш ұл бар. Ең үлкен ұлымның аты Нұрлан. Ол тендерменен осы Алматы, Талдықорған, Мерке жағалауында құрылыспен айланысады. Құрылыс институтының 4-ші курсында оқиды. Әлі бітірген жоқ. Екінші ұлым Талғат Соппекұлы. Ол құрылыс институтын бітірген Қаратауда. Одан кейін юридический институтты бітірді Алматыдағы. Одан кейін осы Алматының жаңағы темір жолын бітірді. Қазір Тараздағы темір жолда, яғни НОТ дейді, сол НОТ-тың екінші бастығы транспорт жағын басқарады. Екі қыз бір ұлы бар. Қыздарының үлкені 9-ды бітірді, онан кейінгі қызы 4-ті бітірді, онан кейін баласы балабақшаға барады. Ұлы бар. Балдияр деген. Онан кейін ұлымның аты Ғалымжан. Ол Тараздағы химика-механический техникум электрофагын бітірген. Оның жолдасы Сәуле. Юридический институттың юридический факультет 4-ші курсында оқиды. Неде нотариусты жұмыс істейді. Ал Талғаттың жолдасы Ләйлі, ол да құрылыс институтын бітірген, темір жолда экономист болып жұмыс істейді. Үлкен бала енді Алла қаласа осы биылғы жылы күзде үйленеді деп отырмын. Өзім 40 жыл мектепте мұғалім болып істедім. Оның 16 жылы балабақшада бастық болдым, қалған жылы мектепте мұғалім болдым. Үздік мұғалім деген, яғни отличник народного образования деген атағым бар. Еңбегер, не дейді әлгі, ардагер деген атағым бар. Соныменен пенсияға шығып, 15 мың пенсия алам, немере бағам. Әзімхан ағамменен бірге оқыдыңыз ғой. Әзімхан ағам. Бірге оқыған мектеп. Оғысымен қалай танысқаныңыз айтып кетсеңіз. Мектепте бірге бәріміз жаңағы Әзімхан Сетжанов, Жаңабай Зейнолла, мен бәріміз сол ойықты 59-шы жылы күміс медалмен бітірдік. Бір класта оқыдық.
Содан ол мен неге келіп Жемпиге түстім. Азымхан пединститутқа түсті. Физика, математика мен Жемпидің физматына. Кім Зейнолла университеттің физика математика факультетіне. Бәрі математика ғасты. Бәрімізде физика математика. Әзекенде медальмен бітірді ме? Иә, медальмен, күміс медальмен бітірді. Үшеуіміз күміс медальмен бір жылда бітірдік, 59 жылы. Неге алтын емес? Неге алтын болмады? Алтын жоқ қой, бар бос, бар шығар, білмеймін, бірақ бір-бір төртіміз бар үшеуіміздің де. Жаңа қазақ тілі деген бар, өзіміздің тіліміз жақсы. Бір класта оқыдыңыз ба, жоқ параллель класта? Бір класта, бір класта оқыдық, аха. Бірақ әр партада отырамыз, бір класты бітірді. Сөйтіп институтқа түсіп, енді ол кім? Зейнолла қазір университетте енді декан болып істейтін болу керек, меніңше. Кандидаттық қорғап алды. Докторлығында қорғап алды, иә. Әзімхан Әл-Фараби университет па қазір? Жоқ, ол кісі Абай атындағы пединститутта, иә, кандидаттығын қорғап алды. Тұрмыс құрды, семьялары бар. А мен енді ертерек жолдасым қайтыс болып, балаларыменен өзім қалғаннан кейін ешқаяққа барғам жоқпын. Сол балаларды өсіріп, соларды жеткізу менің парызым болды. Аллах қабыл қылды, сонымен олар бітірді, мектепті бітірді, үйленді. Бес немерем бар. Бәрінің қызметі бар, машинелері бар, жағдайлары жақсы, Құдайға шүкір. Жаңа Талғат деген балам тағы темір жолдың 100 жылдығында сол темір жолдың құрмет белгісі орденімен наградталды, айтпақшы. Ол баламның да наградасы бар. Мен сол балаларымды жеткізгеніме, осы жағдайға жеткеніме Аллаға ризамын. Папаңыз туралы. Ал енді өзім ойықтың қызымын. Әкем ойық совхозында 23 жыл совхоздың директоры болып істеді. Оның алдында колхоз Амангелдіде бастық болып істеді. Ол кезде Амангелдіде бір көп болса, қанша, Құдай, көп емес, енді мыңнан аса адам болған шығар. Үй соған қарамай 13 социалистік еңбегер шықты. Түйеші, сиырши, қойшы, соның ішінде байқошқар, оның ішінде жаңағы Құдай, мен аттарымен көбісін ұмытып қалдым қазір. Сондай 13 социалистік еңбегер шықты. Бүткіл аудан бойынша бір кішкентай ғана колхоздан. Кейін ол кісі 59 жылы совхоз құрылды да ойық совхозына келді. Оның атын ойық деп қойды өзіміздің атамыздың атыменен. Сол совет үкіметі кезінде рухуалаушылық деп оған қарсы тұрар еді, соның барлығын әйтеуір жуып шайып келтіріп, ойық деген өзіміздің атамыздың атын берді совхозға. Сөйтіп бері қарай совхозда істеп жүрген кезінде осы Алматыға келіп, үлкен Қазақстан Республикасын басқарып отырған Қонаевқа кіріп, біздің жағдайымызды түсіндіріп, совхоздың қандай болашақта несі бар екен, жетістіктері болатын, оның үстіне бөлтірік атаның сағанасы бар ғой сол жақта. Жатқан жерін тауып, соған жаңа сағана құруға болатын дәлелдеп көрсетіп, Қонаев екі рет біздің ойық совхозына келіп, соның бәрін көзімен көріп, совхозға көп миллиондаған ақшалар бөлді. Оның ішінде мысалы мектеп соқты, больница соқты, стадион, монша, сонан кейін су қоймалары бірнеше. Одан кейін көп құдықтар қазылды, жолдың бәрі асфальтталды. Сонан кейін жаңа конторасы, балабақшасы бар, бір емес екі балабақшасы бар. Әлгі универмаг деген тек қана қалада болушы еді ғой. Қазір енді универмаг қайда бар? Универмаг сол ойық совхозында бар. Әуелі мынандай әңгіме шықты сол кезде, Ақкөлді неге ойыққа көшірмейміз деп. Себебі су мол, көкөріш мол, көшесі асфальттанған, өңкей жаңағы үйлер көп. Соның кейін жолдың бойына мынау Жиенбетке неге Мойынқұмға шығатын жол үлкен трасса соғылды, ол трассаның бойында жаңағы бір келкі үйлер соғылды, үкіметтің үйлері. Сол үйлерге жаңадан көшіп келген жаңағы қойшылар, малшылар, механизаторлар соларды орналастырды ол кісі. Сосын ол кісі жұмысты жақсы істейтін мынау адамдарды көп өзіне жиынтықтайтын, оның ішінде әсіресе неміс халқы. Сол неміс халқының бір 30-дан аса үйі болды. Ол кісінің бірінші главный инженері неміс, шофері неміс, үлкен бір управляющий, жақсы ферманың управляющий неміс, бәрі қазақша сөйлейді.
олардың барлығы де техника бар, іш уақытты тоқтамайды. Сол сақпоздың бас мамандарының барлығына бір-бір машиналы жылда. Ол неден? Малдың санын өсірді, малдың санымен бірге мына каракүл жағынан. Заграницаға барып, повышение курс квалификациясын өтіп келгеннен кейін каракүл жағдайын сарсу, үшірал сақпозымен екеуі Сағынтаевпен бірі. Бұлар мушканы шығар, Золотой Руно деген. А Золотой Руно заграницаға кетеді. Онан кейін Москвада выставкаға барады. Әр выставкада жақсы орын алғандарға алтын медаль, күміс медаль, қола медаль береді. Сонда бір алтын медаль, екі, үш қола медаль, күміс медаль, бес қола медаль. Сонан кейін сақпозға машина береді. Ол кезде ана Вил, не дейді ана, УАЗ дейді. Сонда, сонан кейін Волга, өзіне Волга берді. Сіздің көлігіңізде қызыл қоңыр Волга түсті. Ең бірінші біздің сақпозды жаңа папаға берді. Сөйтіп сол сақпозды 23 жыл басқарып пенсияға шықты. Оғанға шейін қаншама мамандар дайындады. Көп жастарды оқуға жіберді. Өзі де 68 жасына шейін институтта оқыды ғой. Қайтыс болған уақытында осы 5-ші курста студент. 10-ші класты сырттай оқып Қаратаудың Сталин мектебін бітірді. 57-ші жылы. Кейін 60-ші жылдары мына Ақкөлде ол кезде не болған әлде? Сені бітірген не? Техникум, экстернатор. Заветеринарный техникум болған. Соның зо деген, завет деген жаңағы малға қарайтын әлгі несін факультетін бітірді, зо фагын. Сөйленген барып, сес қазайсын институттың жаңағы механик деген факультетін сөйтіп, өзінің білімін қанша жасы үлкен болса да соған қарамай білімін жетілдіріп отыр. Қай жақта қандай жаңалық бар, еш уақытта жібермейтін еш. Сосын өзінің жас мамандарының барлығын сен оқытың да оқуға түсіп алады. Солардың жағдайын жасайды, стипендиясын төлейді. Ауылға осы яққа Алматыға келсе, оқып жүрген балалардың тізімі оқысын қолында жүреді. Алматыға келсе, бәрін шақырып, бір жерге қонақ қылып, не істедің, нешінші курсты оқысың, қандай білім, оқуың жақсы ма? Ертең біздің ауылға келесің бе, әне, үй дайын келсең, мені жұмыс дайын, кел бізге деп. Сөйтіп өзінің жас мамандарын шақырып, сол өзінің болашақ қадрларын дайындайды. Қадрларға өте көп не алатын. Сонан кейін совхозда бір емес екі клуб соғылды. Клубтың біреуінде жаңағы би өнер андай дайындалса, екіншісінде үлкен мероприятиялар өтеді. Жиналысы бар жаңағы. Сырттан келген әртістердің концерті қойылады. Летний кинотеатры бар да, иә. Солардың летний екі стадионы бар. Бірі көп бар, футбол, волейбол, баскетбол, барлық жаңағы жағдайдың бәрін жасап қойған. Сонан кейін жаңағы жастардың барлығын жаңа жыл қандай мероприятия болады? Даталары бар мысалы? Жаңа жыл 8 март, 23 февраль, оның кейін не, мұғалімдер күні. Мектеп ол үзілмейтін ауыл шаруашылығымен бірге. Мектепте қалай біз каникулға шығамыз, солай барып қызылшада жұмыс істейді. Не айтпесе бидайда жұмыс істейді. Не айтпесе малға барады жаңа, қырқынға барады. Сөйтіп еш уақытта балалар бос жүрмейді. Тәрбиелік мәні өте зор. Сонан кейін адамдардың мынау экономик социалдық жағдайда жақсы қарайды. Олардың не? Мысалы Жамбылда Тұрғын Пахыр деген колхоз бар. Соның директоры Махманович деген соғыс. Ол кісінің ауылындағы адамдары еш уақытта мен шөпсіз қаламын малыма. Жоқ болмаса мен тамақсыз қаламын, жоқ болмаса мен ертең машинам жоқ, бір жаққа барамаймын деп ойлаймын. Махманович не істейді? Автобусы бар, бір емес екі. Тойға баратынына береді, жаңағы өзінің бір жағдайы болғанға береді. Ертең қандай той болып отса, соған көмектеседі. Мен осындай жағдайға қатты қарайласамын. Ауырып болады адамдар, сол жерден алады, вертолет шақырады, самолет шақырады. Ол кезде кішкентай самолеттер әрине дәу емес, сөйтіп табан астында ауырған бала болсын, қойшы болсын, малшы болсын, аралап жүріп, солардың бәрінің жақсы медициналық жағдайында көтерді. Яғни осы жағдайына қарай автобустар болады жаңа. Тойына жібереді, басқа баратын жағына жібереді. Сонан кейінгі бір жақсы қасиеті, мен Алматыдан қайтам, каникулға келе жатам, сол кезде алдымнан жаңа
әкем өзі шамасы келсе қарсы алуға шығатын. Енді жалғыз қызы болғаннан кейін бе білмеймін. Содан кейін маған мынандай список береді. Анау қойшы, анау сиыршының келіні түсті. Бәленшептің туысқаны әкесі қайтыс болды. Соған не керек? Мысалы, анаған жаңа кит дайындау керек, мынаған жаңағы шай қантын апару керек, анаған ананы керек. Сол кісіге не керек екен бәрін біледі. Сөйтеді маған жаңа шофер өкеміз ақша береді. Өзінің Аркадий деген неміз шофер бар, машина еш уақыт тоқтамайды. Түн болсын, таң болсын, любой уақытта звондағанда немецкий точность Аркадий келіп тұрады. Мен үстін мұны отыр ғой бәрі тыңдап. Содан жаңағы сол список бойынша мен аламын коробка-коробка. Мысалы жазып қоямыз, мысалы мына бәленше қойшы, мынау түгінші сиырши, анау түйеші, анау жылқышы. Соны келатқанда күндіз шығамыз әдейі. Соны үйін-үйіне соғамыз жаңағы. Коробкасымен шайы ма, қанты ма, немересінің киімі ма жоқ, келін ба, бәрін жаңа салып мінеміз. Мынау менің қызым Алматыдан келе жатыр сіздерге осы мынау дастархан екеуміздің. Немерелеріңіз құтты болсын, жақсы болсын деп жақсы сөзін айтып, ол обязательно жаңағы дастарханның оймалын сойып қарсы алып, әбден төбесі көкке жетіп қалды. Ол не? Халықтың жағдайын біліп, несі бар, несі жоқ екенін жатқа білетін. Атын да, келінін, немересін, бәрінің атын біледі. Сөйтетін. Ал енді Алматыда оқитын студенттерді ол бәрін біледі. Жаңағы кім қайда оқып жатыр? Сен қайда барасың? Қашан келесің ауылға? Оны жаңағы әлгі Аққошқар деген елден деген жігіт бар. Ол сөз қазақ тілінде мұғалім, кандидатский қорғаған, сосын Көкеев деген бар, врач, ол жаңағы жүрекке мынау буындарға операция жасайтын ең мықты врач. Содан кейін кім сондай көп кісілердің бәрін жинап алып, жағдайларын қандай, үй алдыңдар ма, сендерге қандай көмек керек, анда-санда ауылға барып халқыңа жағдайын қалай деп білмейсіңдер ме? Не бұл жақта жүрдің? Сосын сол сияқты, мысалы мына Шона Смахан Алматыға барады, ол кісі күтіп алады. Сонда не? Анекең кімді біледі? Анекең Қонаевты біледі, айналасындағы кісілерді біледі, соларға апарып таныстырады. Ол жаңағы жағдайын сұрайды. Сосын кейін танысқаннан кейін не? Кітабын жаза ма? Оны танысып болсын, оның кітабы шығады. Оны жаңағы басқа бір жақсы жаңа кандидатты қорғап жатыр ма? Оны танысқаннан кейін оның жағдайы болады, кандидаттығын қорғайды. Соның барлығын біліп отырып, соны алға қарай қозғалды. Ордендері қандай дедіңіз? Еңбек Қызылту ордені. Еңбек Қызылту ордені бар, иә. Содан кейін соғысқа қатысты, сол соғыста бірінші дәрежелі, екінші дәрежелі соғысқа қатысу деген нелер, медальдарының бәрі бар. Осыған байланысты мен ауданның әкіміне барып, осы кісі осы 23 жыл істеп еді, еңбегі халыққа сіңіп еді, аты бар еді. Не, қандай жағдай жасай аласыз? Менің әкем қазір тірі болса 90-ға келеді екен дедім. Сонда рахмет, Талас ауданының әкімі Құлекеев жарайды деп жаңағы мәдениет, өзі соққан мәдениет үйіне Тәжімбетов атындағы мәдениет үйі деген атақ берді. Соны барып атап өтіп, бүткіл халықты шақырып, ризашылығын білдіріп, осы жақтағы туысқандарды жаңағы Байқошқар, Жаңабаев, бұрынғы газеттің редакторы, Еңбекту газеттің редакторы, Байқошқаров енді талай жыл Таластың кеңес совхозында директор болған, Қордайда бірінші хатшы болған, кейін мына ауыл шаруашылығы жағында Алматы жақта істеді. Міне сол кісілер, содан кейін сондай бірге істеген біраз кісілерді шақырып, сол жерде жаңа еске алып, сол кісінің атын беріп, сол жерде құдай тамақ берілді. Соған байланысты тағы көшесі барды. Сол көшесіне кейінгі уақытта барып жаңағы Тәжібетова Нұрова көше, соған қадақ алып, көшесіне 7 үйге приз беріп, жақсы үйлерге, осындай үйлеріңізді жақсылап ұстаңыз, бақша егіңіз, көшеге көк отырғызыңыз, атадан мал қалғанша тал қалсын деген совхоздарыңызды көркейтіңіздер жақсылап. Жылда келіп, өзіміз немізді, сиымызды беріп тұрамыз деп дастархан жайып, 7 үйге сиымызды. Қай жерден берді көшені? Көше, мынау Мойынқұмға өтетін астынан трассы бар, ол Тұрар Рысқұлов көшесі. Оны ешкімге бере алмайды ғой. Содан кейінгі келесі көше жаңа қатарындағы Анорбек Тәжібек. Ол да үлкен көше ғой, қатарында. Үлкен, иә, шағын ар. Қандай шай түсіп кетті? Не ма? Анау, 7 үш суы емес па? Қайсы
өзі? Ой, жаурайсыз, ыстықтайсыз ояқтан, бі? Ояқтан.